Қазақстан тұрғын үй компаниясы халықты баспанамен қамтамасыз ету мақсатында жаңа бағдарлама әзірлеп жатыр. Әйтсе де қазірге атауы жоқ, бірақ ел ішінде қызу талқыланып жатқан жаңа ипотекалық жоба қарапайым азаматтарға арналмаған секілді. Себебі сарапшылар бұл бағдарламаға жалақысы кем дегенде 500 мың теңгеден асатындар ғана қатыса алатынын айтады. Ал баспана 11-12% несиемен беріледі екен. Оның өзінде банктердің пайыздық мөлшерлемесіне мемлекеттен субсидия алу көзделіп отыр. Қазақстан тұрғын үй компаниясы пысықтап жатқан жаңа ипотекалық бағдарлама арқылы баспаналы болу үшін бір отбасының табысы кем дегенде 500 мың теңгеден асып жығылуы керек екен. Яғни айлықтың 200 мың теңгесін банкке төлеп отыруға емін еркін шамалары жетуі тиіс. 14%-пен несие алып отырған екінші деңгейлі банктер кем дегенде 5-6% үстінен қосады. Сондықтан жаңа бағдарламаға оператор болуды көздеп отырған компания банктердің пайызын мемлекет арқылы субсидиялау тәсілімен халыққа түсетін салмақты жеңілдетеміз деп отыр. Қазір нарықтық ипотеканы банктер 18-19%-бен береді. Оның үстіне баспананы екінші нарықтан ғана алуға рұқсат, ал 7-20-25 бағдарламасы таяуда аяқталады. Сондықтан Қазақстан ипотекалық компаниясы банктердің пайыздық мөлшерлемесін субсидиялау механизмін ұсынып отыр. Осылайша несиені азаматтар 11-12%-бен рәсімдей алады. Қаржы аналитигі Жеңіс Шәріпұлы бағдарлама жасы 30-дан асқан тұрақты жұмысы бар адамдарға арналған дейді. Ал қоғамға дәл қазіргі уақытта керегі жеңілдетілген ипотека. Сондықтан халықтың әлеуметтік жағдайына қарай ай сайынғы төлем 80 мың мен 120 мың теңгенің аралығында болу керек екенін айтады. Бұл бағдарлама ипотекаға мұқтаж адамдардың асып кетсе 10%-на қажет болар. Қалған 90% халық мүмкіндікті пайдалана алмайды. Оның үстіне жаңа бағдарламаға баспанасы бар адамдар да қатысады екен. Үкімет мақұлдамай тұрып, әлі қоғамдық талқылауға түсетін бұл жобаға қатысты ел азаматтарды үнсіз қалмауы керек деп ойлаймын. Сол кезде қандай да бір шарттары өзгеріп қалуы мүмкін. Қазақстан тұрғын үй компаниясы азаматтар жаңа бағдарламамен әлі салынып бітпеген үйге үлескер болып баспананы 30%-ға арзанырақ ала алады деп отыр. Ал құрылыс компаниясының үйді толық мерзімде аяқтауына біз кепіл бола аламыз дейді. Айта кетейік, бір жылдың ішінде екінші нарықтағы баспана 28%-ға қымбаттаған. Ал әзірге 7-20-25 бағдарламасына қарастырылған сомма жыл соңына дейін жетеді екен. Яғни жаңа 11%-ық ипотека келесі жылы іске қосылуы мүмкін дейді сарапшылар. Әйгерім Ердәулет, Сергей Шуйский, Ринат Әбілхайыров, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.